Hello достар, сіздермен Көзи KZ. Бүгін біз пияз жейтін боламыз. Ал кеттік. Бірінші пиялайтын бала ол, қазір біз оны көрсететін боламыз. Соның арнасына тіркеліп, кішкене де 30 подписчик жинап берейік. Неге десе, мен оны бетваста кездестіріп, мен оны онымен бірге болдым. Және де мен оған өз каналымда айттым. Керек болса, ссылкасы описаниясында болады. Тезірек 30 подписчикке жеткізейік. Ал келесі каналымызға кеттік. Енді біздің топовый каналымыз о Флайден деп қойған. Флайден арнасына тіркелеміз. Давайте оның арнасына 500 подписчик жинап берейік. Кім 500 подписчик жинағысы келеді осы арнаға? Және де оның арнасында өте көп-көп мини ойындар түсіре бермейді. Ол Майнкрафттан түсіреді. Ал керек болса, ссылкасы описаниясында болады. И тағы бір каналымызға кеттік. Келесі каналымыз Вил деген канал бар. Ода әзірше бір-ақ подписчик. Мынаны басамыз. Еще жақында канал ашатын болады. Ол дұрыстап. Мен оған авамен шапка істеп беремін. Оның номері менде бар. Бар номерлі. Жақында ава істеп беремін. Керек болса, осы каналға кем дегенде тоже 30 подписчик жинап берейік. Ал сіздермен болғанмен Көзи KZ. И біздің арнамызға 250 ботта жинап тастаңыздар. Жеңілдік сіздерге 170 бот жинап беріңіздер. И сау болыңыздар.